Қыздар, амансыздар ма? Мен жаңа платформамен таныстырып өтейін. Жаңа платформаға доступты тек қана тіркеліп, сосын бірінші оплатасын жасаған қыздарға ғана береміз. Жарайды ма? Оплата жасамағандарға доступ бермейміз. Оларға тек қана рекламасын жібереміз, что осындай бізде платформа бар екенін. Енді міне өзіміз қалай кіреміз? Бұл видеоны жәнегі оплата жасаған қыздарға бересіздер. Біздің платформа вот так выглядит. Әдемі. Енді кіру үшін не асты жағында көрдіңіздер ме? Сайтқа басамыз. Асты жағында міне «Войти» деп тұр. Вот «Войти»ға басасыздар. Электрон почталарыңызды жазасыздар. Тіркелген кезде сіздер бірінші электронды почталарыңызды сол қыздардың бересіздер. Мен тіркеп, сайттың ішіне кіріп тіркеймін. Ол қызға логин паролі бар. Сол логин парольді осы жерге енгізеді. Міне мынау профиль. Профиль, настройка профиль, мына жерде аватарларыңызды, номердерін, о себе бәрін жазып қойсаңыздар, парольдеріңізді өзгертсеңіздер де болады, иә. Енді сабаққа кірейік. Мына жерде міне фармаси платформа, продолжить обучение. Менде уже бірінші сабақты өттім. Қазір міне қараңыздар. Бұл жерде каждый сабақ сайын тест бар. Міне мимен сабағын оқып болғаннан кейін «Следующее занятие» десе, мына жерде тест басталады. Начать тест. Яғни видеода не көрдіңіздер? Вот соны мына жерге жазуларыңыз керек. Егер жазбасаңыздар, келесі сабаққа өте алмайсыздар. Сіз кем дегенде барлық сабақты өтіп шығуыңыз керек. Ең соңында сіз бұл жерде сертификат алып шығасыз. Бұл жерде сізде кәдімгідей ең соңында экзамен болады. Сіздің біткеніңіз жайлы и арнайы сертификат беріледі, қыздар, сіздерге. Сондықтан сабақты қарап, сұрақтарға жауап беріп жазыңыздар. Адам неден тұрады? Мен мысалы өзім білемін ғой, сана, тән, жаннан, иә, мысалы. Дәл келесі ақпарат қабылдау жадыны қаншалықты үлкейте алдыңыз? Бұл уже видеоға байланысты. Сіздер видеоны міндетті түрде көріңіздер бұл тесттерді өту үшін. Түсінікті ғой, иә? Әр модульда, не әр сабақта сіз өтсеңіз 10 балл беріп отырады. Үй тапсырмасын жазсаңыз 10 балл беріп отырады. 5 модульдан тұрады. Сосын кейін завершение болған кезде, завершение көрдіңіздер ме? Біткеннен кейін барып, қазір мынау сіздерде басылмайды. Завершить етесіздер және өздеріңізге сертификат алатын боласыздар. И маған міндетті түрде сертификаттарыңызды көрсетесіздер. Сабақтарды қараңыздар. Екінші модульде сату құпиясы, үй тапсырмалары, отказ бен Мерейдің методы, 3 айда директор болу. Одан кейін мына жерде, қыздар, әр модульда міне бірінші нулевой модуль, нулевой модульда кіріспе, бірінші модульда мимен танысу, өмір дөңгелегі, ниша, лидер психология, нанымдар, жалқаулықты жеңу, осының ішінде барлығы қорытынды сабақтар, үй тапсырмасы барлығы. Сосын сату, отказ, 3 айда директор, Мерейдің методы, одан кейін Инстаграмда жеке бренд, тегін рекрутинг түрі, Инстаграмда, ТикТоктағы тегін рекрутинг түрі. Төртінші модульда Каспи, Форте, Халық маркеттеріне товар қою. Бесінші модульда міне жасанды интеллект. Жасанды интеллект 4 сабағы. И завершить. Все, осындай керемет сабақтар, зейіндеріңіз ашылсын. Өте ыңғайлы. Сабақ өткен сайын сіздерге балл беріліп отырады. Үй тапсырмасын тапсырған сайын балл беріліп отырады. Соның барын жиналып, міндетті түрде сертификат алып шығыңыздар.